Assalomu alaykum. Bugun bizda Chevrolet Cobalt mashina tartmay dirildeb keldi. Ya'ni silindrlar жұмыс жасамайды. Diagnostika жасадық. Diagnostika барысында, ya'ni пропуск зажигание деп шығарған. Диагностикамызда ол қай силиндр екенін айтпаған. Біз қазір параметріне кірдік. Қараңыздар, бірінші пропуск, бірінші силиндрде машина дірілдеп жұмыс істеп тұр, бірақ тахометр орнында тұрғанмен машина трайт етіп жұмыс істеп тұр. Қазір біз осыны анықтайтын боламыз. Алла ісімізге жеңілдік берсін, береке берсін, сіздерге пайдалы етсін. Бірінші силиндрімізді аштық, мұны есігі ұрып тұр. Арған свитчасын ашып, и компрессиясын тексеріп жібереміз. Форсункадан да болып қалуы мүмкін. Форсунканы да тоғын тексереміз, компрессиясын өлшейміз, и свитчасын көреміз. Жалпы ары қарай анықтайтын боламыз. Қолаңыз. Компрессиясын өлшейміз қазір бірінші силиндрдің. Қоласаңыз. Стоп. Болды. Компрессиясы жақсы. Күмәнді свитча болып тұрған. Так, свитчасын ауыстырдық. Чегі өшті. Пропуск 0-0. Алхамдулилла. Ауру свитчадан болып шықты. Жалпы сау. Алла сіздеріңізге береке берсін, пайдалы етсін. Каналымызға жазылып лайк басып таратып қоямыз. Каналды табуына себепкер болыңыздар.